Республика партиясы мәжіліс сайлауына қатысатын кандидаттар тізімін бекітті. Бір мандатта аумақтық сайлау округтері бойынша ұсынылғандар саны 4-теу, ал 25 кандидат мәжілістен мандат иеленуге үмітті. Биыл ғана тіркелген саяси ұйым бүгін алғашқы съезін өткізді. Оған елордалық әріптесім Айғаным Достанбай қатысып қайтты. Съезд деген аты болмаса, әдетте біздің көзіміз үйренген ақ көйлек, галстук тағынғандар жоқ. Мұнда мінберге шығып баяндамадан бас алмайтындарды да байқамадық. Мәжіліс мандатынан үмітті су жаңа партия осылайша өздерінің амбициясын аңғартқандай. Республикалықтардың тілімен айтқанда жаңа адамдар, жаңа қадамдар. Менде негізі өте үлкен ниетта текст жасалған, дайындалған. Бірақ өзімнің ойым айтқым келіп отыр, жалпы болатын болса, мен қағазбен емес жүрекпен айтсам ғой. Саяси ұйымның басында тұрғандар кәсіпкер, әрі блогер Қуан Шонбай, Бейбіт Әлібеков, Сырымбек Тау, қысқасы бір-бір кәсіптің тұтқасын ұстап отырған кілең ығайлар мен сығайлар. Партиядағы төрағадан бөлек 8 тең құқықты төрағасы және бар. Мәжіліске партиялық тізім бойынша 25 кандидат, ал бір мандатты жүйе бойынша 5 адам бақ сынайын деп отыр екен. Мен енді өз ойым, жалпы Қазақстанда 11 миллион халық сайлау береді. Беретін жаста. Біздің зерттеуіміз бойынша 6,5 миллионнан аспаған. Осы 6,5 миллион халықтың 20-25% алсақ деген үмітіміз бар. Республика партиясы филиалдарының жоқтығы әуелде мәжіліс пен мәслихат сайлауына қатысуға сау болған, бірақ айналдырған 5 күннің ішінде саяси ұйым барлық аймақтардан өз өкілдіктерін ашып үлгеріпті. Тіпті алғашқы съезге соның дәлелі ретінде әр аймақтан филиал басшыларын алдыртқан. Ал партия атынан депутаттыққа үміткерлердің әрқайсысы түрлі салада қордаланған мәселелерді көтеруге дайынбыз деп құлшынып отыр. Біз өзіміз ешнәрсе шығарып жатқан жоқпыз. Субстанцияларды сырттан алып келеміз, және де соларды бағанағы осы жерде переупаковка дейді, сондай болып жатыр. Ал нағыз өндіріс болу үшін ғылыми зерттеу орталықтар болу керек. Республика партиясы тіркелмей жатып небір сынға ілікті. Біреулер блогерлер партиясы деп мәжіліске отыруға лайық көрмесе, өзгелері саяси ұйымның артында байбағландар тұр деген партия төрағасының оған берер жауабы мынадай. Бүкіл бөлініп жатқан қаржының бәрі осы біздің тең төрағалардың өзінің бөліп жатқан ақшасы. Әр түрлі олигархтарды бізге келтіреді. Ешқандай олигархтар біздің арттарымызда тұрған жоқ. Тек қана осы әрқайсымыз кәсіпкерміз. Бізге олигархтар да керек емес деп былай қарасаң. Өзіміздің енді қаржымыз бар, өзіміз және одан басқа қазір біздің енді көзқарасты оң адамдар спонсорлық көмек беріп жатыр. Естеріңізге салайық, Республика партиясынан бөлек мәжіліс сайлауында тағы 6 партия бақ сынайды. Бас партия Аманаттан өзгелері кандидаттарын ұсынып, съездерін өткізіп, үгіт-насихат жұмыстарына тас түйін дайын отыр. Елордадан Айғаным Достанбай, Ұлағат Мирғалиев, КТК.